Ассаламу алейкум, ардақты көрермен. Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Нұрғызы. Қазір көретіндеріңіз. Алматының Медеу ауданында өрт шығып, екі адам мерт болды. Зардап шеккендер бар ма? Елордада такси қызметінің құны шарықтап тұр. Бағаны бұған дейін компаниялар өздері белгілеп келген болса, енді бұл іс мемлекет тарапынан реттелмек. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Алматыда автобиатлоннан республикалық турнир өтті. Алматының Медеу ауданына қарасты Кеңсай 2 шағын ауданында үй өртеніп, іште болған 3 адамның екеуі мерт болды. Ал бір азаматшаны көршісі құтқарып қалған. Арна тілшілері жүрек жұтқан тұрғынды тауып, онымен тілдесіп қайтқан еді. Ендеше кезекті Оразай Нұртайдың сюжетіне берейік. Қазанның 28-і сағат 11-лер шамасында дәл осы екі қабатты үй өртеніп, сол сәтте ішінде 3 адам болған. Өкінішке қарай 2 адам қаза тапты. Ал қызыл жалын тұтанған сәттегі жалғыз куәгер жанкешілікпен өрттің арасына кіріп, бір азаматшаны өлімнен арашалап қалды. Төтінші жағдайлар қызметінің диспетчерлік орталығына Медеу ауданы Молодой Садовод саяжайында үй өртеніп жатыр деген ақпарат түскен. Оқиға орнына бірінші жеткен өрт сөндірушілер қызыл жалынның 40 шаршы метр аумақты қамтығанын мәлімдейді. Өрт кезінде бір адам көршісімен құтқарылды, екі адамның мәйіті табылды. Өртте 3 техника мен 14 адам жұмылдырылды. Және өрттің себебі мән-жайы қазіргі таңда анықталуда. Көршісінің үйінен шыққан көк түтінді алыстан байқап, бірден жүгіре жөнелген азамат еш ойланбастан үйге кіріп, 3 адамды да қызыл жалынан құтқармақ болды. Алайда олар ес-түссіз жатқандықтан біртіндеп сүйреуге тура келген. Өкінішке қарай бір азаматшаны сыртқа шығара берген сәтте өрт одан әрі өршіп, қайта кіруге мүмкін болмады. Бәрі фонтанда болып кетті. Аяқ астынан бей. Адам ойланбайды ғой. Главное, ішінде адам бар екенін білесің. Соған сұғыр болып тұрғы, енді екеуісіне чаман көмет, біреуісін ғана алып тұқтым. Төтінші жағдайлар департаментінің мәліметінше өрттен тірі қалған азаматшаның денесін екінші дәрежелі күйік шалған. Ал нәзік жанды құтқарған ержүректің арқасымен беті күйген. Соған қарамастан ауруханада ем қабылдаудан бас тартып отыр. Ол өз ерлігін батырлыққа емес адамгершілікке балап, менің орнымда басқа біреу болса, ол да солай істейтін еді дейді. Оразай Нұртай, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Токиода 24 жастағы ер адамның кесірінен метро вагонында қанды қырғын орын алды. Салдарынан 17 адам жарақаттанған. Арасында ең көп зардап шеккен қарт адамның жағдайы ауыр. Оқиға Хэллоуин қарсаңында болған. Бұзақы белгісіз затты шашып, вагонды өртегеннен кейін жолаушыларға пышақпен жүгіріпті. Дүрбелең басталғанда вагон есігі бірден ашылмаған, сондықтан халық терезеден шығуға мәжбүр болыпты. Кейінірек тәртіп сақшылары бұзақыны қолға түсірді. Қазақстанда такси қызметін ұсынатын компаниялар тексеріледі. Ол туралы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі мәлімдеді. Себебі халық тарапынан соңғы уақытта такси құны қымбаттап бара жатқанына шағым көбейген. Әсіресе ірі қалаларда күн райының өзгеруіне байланысты және көлік кептелісі кезінде жол ақысының күрт өсіп кететіні белгілі. Такси ақысы елімізде қалай белгіленеді? Қаламқас Нысанбайдың материалында. Қыс қыр астында, елорданың сарышұнақ аязында адамдар жұмыстан кейін лық толы қоғамдық көлікке иін тіресіп мінуге тырысады. Орын болмаса, такси қызметіне жүгінуге тура келеді. Ал такси құны күніне мың құбылып, кешкі 6-дан кейін баға шарықтап кетеді дейді қала халқы. Иә, жаңбыр жауған кезде, қар жауған кезде 2000-ден жоғары болады. Иә, таксилар қымбат, иә. 1500-2500 мың. Таңертеңгі уақытта сағат 7-ден 9-ға дейін, кешкі сағат 6-дан 8-ге дейін. Қазақстан такси қауымдастығының төрағасы Медет Құрманов, елімізде осы жылдың жаз айынан бері такси бағасы 15%-ға қымбаттағанын растап отыр. Оның айтуынша мемлекет тарапынан бақылау жоқ. Сәйкесінше шетелдік компаниялардың баға қою процесін ешкім қарамайды. Бағасы нарықта екі мәселеден байланысқа өседі, төмендейді. Бірінші, дәл қазіргі сұраныс пен көліктің саны, одан кейін кептеліс. Осыған қарай коэффициент деген қосылады. Солай бағасы есептеледі. Енді жалпы классикалық такси қызметтерін қарайтын болсақ, олар нарықта өздерін атарын жаңағын қызметін көрсетпейді. Өйткені мұндай IT технологияларға олар бәсекелестікке сай келмейді.
Сондықтан бұл сырттан келген технология көп ақша тұрады, және де маркетингтерге көп қаражат жұмсалады. Ал бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі Қазақстандағы такси қызметін ұсынатын компанияларды тексеруді бастады. Олар нарықта заң сақталмағаны анықталса, монополияға қарсы іс-шаралар қабылданатынын мәлімдеді. Біз нарық субъектілерінен жауышылары автомобилін тасымалдау қызметін ұялы қосымшасын пайдалану кезінде көрсетілетін қызмет көлемі мен қолданыстағы тарифте комиссияның мөлшері туралы ақпарат сұрады. Осы бағыт бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Тұтынушылар бағасының дүниежүзілік дерекқоры мәліметтеріне сәйкес, Қазақстан бүгінде тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдеріндегі такси қызметтерінің ең жоғары тарифтері бойынша алғашқы үштікке кіреді. Бұл жолаушы тасымалмен айналысатын компаниялар қазынасын қампайтуды көздегенімен қарапайым халықтың қалтасына салмақ түсіріп отырғаны сөзсіз. Қалымқаз Нысанбай, Нұрлан Өтеген, Ренат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан. Алматыда 42 жастағы әйелдің ішінен 7,5 келі құрт шықты. 9 сағаттық отаны нөмірі 7-ші қалалық клиникалық аурухананың хирург дәрігері жасаған. Операция кезінде пациенттің бауырында жарылып кету қаупы бар, эхинококк кистасы алынып тасталды. Маманның айтуынша, әйел Алматы облысының тұрғыны екен. Науқаста бастапқыда ешқандай ауырсынумен өзін жайсыз сезіну секілді белгілер байқалмапты. Тек соңғы жылдары 3-4 келі салмақ қосқан. Ал қазан айының басында аллергияға ұшырап, ультрадыбыстық зерттеу жасатқан. Сол уақытта бауырында эхинококк бар екені анықталды. Қазір науқастың өмірінде қауіп жоқ. Одан да жалғастырамыз. Алматыдағы Алтын Бесік шағын ауданында халық серуендеп демалатын жаңа орын ел игілігіне берілді. Мұндай бірегей қоғамдық кеңістік бұрын соңды шағын ауданда болмаған еді. Алаңның ашылу салтанатына қала әкімі Бақытжан Сағынтаев арнайы барып, біткен іске баға берді. Әрі қарай шаһардағы бірқатар нысанда атқарылып жатқан жұмыстарды тексерді. Толығырақ тілші тарқатады. Бұл Әнет Баба көшесінде бостан бос қараусыз жатқан учаскенің жыл басындағы көрінісі. Алтын Бесік тұрғындарының бой жазып, балаларының доп тебетін жалғыз жері болатын. Мұнда көп қабатты жатақхана салу жоспарланған еді. Алайда тұрғындар наразы болып, студенттер үй орнына спорт пен балалар алаңын және балабақша салу мәселесі көтерілді. Нәтижесінде қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың мұрындық болуымен халықтың тілегі орындалды. Бүгінде сүреңсіз жер көркі келіскен қоғамдық кеңістікке айналған. Алаңның ашылуына мегаполис басшысы келіп, халықтың ризашылығына бөленді. Балалар халқымыз өте қуанышты. Сіздің арқаңызда біздің Алтын Бесік ауылының беделі көтеріліп отыр. Әрқашан бізде байланыста болыңыз. 5000 шаршы метрдей бос тұрған жерде енді футбол және баскетбол алаңы, жүгіру жолы, балалар ойын алаңы салынған. Аумақ абаттандырылып, жарық бағандары, қоқыс әшіктері мен орындықтар орнатылды. Көп жылдық өсімдіктер, бұта ағаштар отырғызылды. Баяғыда поле болатын алаң. Балалар доп тебетін, балалар осында кеп ойнайтын, бірақ құрай, қоқыстар жататын. Енді біз осындай кереметтей, мультфильмдегідей, ертегідей осындай кереметтей жақсылыққа жетіп отырмыз. Алаңдар салынып, өте керемет болып жатыр. Осында алаңдар салынғаны өте қуаныштымын, себебі болашақта құрбылармен көптеген қызық сәттерімді осы алаңда қыдырып өткіземін деген ойдамын. Жақын жерде 120 орындық балабақша салу жұмысы да қызу басталып кеткен. Бөбекжай жобасы да дайын. Онымен қала әкімі де танысты. Бұдан бөлек мегаполис басшысы Трудовая көшесіндегі абаттандыру жұмысы барысын көрді. Аумағы 9000 шаршы метр болатын бұл жерде қараусыз жатқан орын болатын. Мұнда теннис үстелдерін қою, воркаут аймақ пен түрлі алаң ұйымдастыру қарастырылған. Осы біздің Алтын Бесік шағын ауданында екі жерде өздеріңіз қазына бүгінде Әнет Баба ашылып жатқан. Бұдан соң бізде жоғары жағындағы Трудовая көшесінде ояқта да өте ауқымды жұмыстар қараша айының аяғында аяқталатын болады. Сонымен қатар Төлеби көшесін Яссауи көшесінен қала шекарасына дейін, яғни 4,5 шақырымға ұзарту үңгілеу жобасы қаралды. Жұмыс сапары кезінде қала әкімі Ақсай 2 шағын ауданындағы саябақты қайта жөндеу жобасын мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бой көтерген нөмірі 42-ші мектептің спорт алаңын, Әл-Фараби даңғылы бойындағы көпір асты кеңістігін абаттандыру жұмыстарын көрді. Наскен Еркін, Айдана Нұраш, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Шаңырақ 2 ақшам ауданында Әлмерек бидің ұрпағы Құрман бабаның кесенесі қайта жаңартылды. Көпті қуантқаныз бюджетке қатысу жобасының аясында жүзеге асып отыр. Тәуелсіздіктің 30 жылдығымен тұспа тұс келген шара аудандағы тарихи һәм рухани орындарға көңіл бөлуді мұрат еткен. Айта кету керек, мемлекеттік жоба аясында жүзеге асқан іске бюджеттен 42 миллион теңге бөлініпті.
Бұл жоба жалғасады, келесі жылда жалғасады. Биылғы таңда келесі жылға 2022 жылға 173 жоба ұсынылды. Сол жобалардың енді дауыс ұтып шыққандардың жүзеге асырылатын болады. Тарихи орынның салтанатты ашылуында Батыр жайлы ғылыми зерттеу еңбектердің де жинағы жарық көрді. Баба мұрасын қайта жаңғыртуға үлес қосқан қайраткерлер тәуелсіз ұрпақтың тегін танып, жақсыдан ғибрат алуын ізгілікке балап отыр. Мына сақ қорғаны, кейін үйжін қорғаны, үйжін төбе, одан кейін Құрман баба жүтпірлінген соң сол үйжін төбе, Құрман төбесі деп аталып, осы жерге үлкен ескерткіш қойылып, кешен орнатылып, халық жиналып жатыр. Құрман бабамыз жаңа шет басында айттым, қабанбайлармен бірге осы жоңғар шапқыншыларын қалмақтардан жаумен арысып сол жерді қорғап осы ұлан-ғайыр даланы алып қалған батырлардың бірі. Алматы облысында автобиатлоннан республикалық турнир өтті. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылған шараға еліміздің түкпір-түкпірінен спортшылар келіп өзара бақ сынасты. Мамандардың айтуынша бүгінде дәл осы қауіпті спорт түрімен әуестенетіндердің саны әлдеқайда артқан. Әріптесім Мерей Қанапиянов жалғастырады. Қазір автобиатлоншылар жарыс жолын бастап кетті. Олар жол жиендегі кедергілерді еңсеріп, уақытты үнемдей білу керек. Және автобиатлон деп атайтып тұрғандай, нысананың үшеуіне дөп тегізуі тиіс. Жылдамдыққа жаны құмар жандар Алатау бауырайында бас қосты. Тараз, Талдықорған және басқа өңірлерден барлығы 15 құрама келіп, көлік жүргізу шеберлігін жұртшылыққа паш етті. Елімізде енді дамып келе жатқан автоспорттың жоғары дәрежеде өткені соншалық көрермен қарасы көп болды. Автобиатлон приурочен. Автобиатлон жарысын тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын арнаймыз. Қазіргі уақытта елімізде дәл осы спорт түрімен айналысатын 15 ардагер ғана қалды. Негізгі мақсатымыз олар бар кезде бұл спортты ұмыттырмай, ізін жалғаушыларға қолдау көрсету. Одан бөлек турнир ұйымдастырушылары осы спорттың дамуына үлес қосқан ардагер спортшыларды да шақырып арнайы грамоталармен марапаттады. Бұл спорт жастар арасында жақсы дамып келе жатыр. Жарайсыздар, қарапайым көрерменге керемет эмоция сыйлап, жарыстың көркін қыздыра алады. Турнир мұнымен тоқтамай, алдағы уақытта да өз жалғасын табады деп ойлаймын. Айта кетейік, қауіпті спорттың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін медицина мамандары да арнайы шақыртылды. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта Қазақстан кубогын және 4 этаптан тұратын ел біріншілігін өткізуді жоспарлап отыр. Мерей Қанапиянов, Сангали Маңайтбасов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, бөлісер ақпарат легі әзірге осындай, қорытынды жаңалықтарда қайта қауышқанша.